саламатсыздар ма құрметті көрермендер бесінші сынып математика үшінші тоқсан жиын бөлім бойынша жиындық бағалаудың мынандай бір тапсырмаларын талдап көрейік екінші нұсқа бірінші есебі б жиыны берілген б жиынына тиісті сандар үш бес жеті тоғыз он және с жиыны берілген с жиынына тиісті сандар төрт жеті сегіз тоғыз он он асында осы есептің б және с жиындарының қиылысуын табыңыз сонымен табайық қиылысу белгісін қоямыз арасына сонымен бұл мен с ның қиылысуы екеуінде де кездесетін сандар ол бізде жеті бар екеуінде де және тоғыз бар екен демек қиылысуы бізде жетімен тоғыз сандары Басында бізде бұл бі және с жиындарының бірігуін табыңыз б бі бірігус демек екеуінде бар сандарды жазамыз және қайталанатын жеті мен тоғызды бір ақ рет жазамыз демек үш бар төрт бар 5 бар жеті бар және сегіз бар және тоғыз бар және он бар 11 бар және он бар келесі сысы суретте көрсетілген жұпсандар қай жиынға тиісті сурет бізде сол жағында б жиыны оң жағында с жиыны Жұпсандар бізде 8, 4, 12 сандары бұл бізде с жиынына тиісті демек с жиынына тиісті дейміз ол бізде жұп сандар төрт тиісті с 8 де тиісті с және 12 саны да бізде с тесті тиісті екінші сеп. эйлер вен диаграммасын қолданып есепті шығарыңыз мектептегі спорттық үйірмелерге 27 оқушы математиктер үйірмесіне 14 оқушы натуралистер үйірмесіне 11 оқушы қатысады олардың ішінде 6 оқушы спорттық үйірмеге де математиктер үйірмесіне де қатысады ал үш оқушы математиктер үйірмесіне де натуралистер үйірмесіне де қатысады бір оқушы екі үйірмеге ғана қатысатын болса аталған үйірмелерге мектептегі оқушылардың нешеуі қатысады сонымен вен диаграммасын салайық спорттық үйірме келесі бізде математиктер үйірмесі және натуралистер үйірмесі сонымен бізде спорттық үйірме с оны қысқаша бұған қатысатын бізде 27 жеті оқушы келесі математиктер үйірмесі м дейік қысқаша бұған қатысатыны бізде 14 төрт оқушы және натуралистер үйірмесі ны деп белгілейік қысқаша бұған қатысатыны 11 бір оқушы енді бізге айтып тұр олардың ішінде 6 оқушы спорттық және математиктер үйірмесіне қатысады демек екеуінің қиылысқан жеріне алты деп жазамыз және бізде үш оқушы математиктер үйірмесіне де натуралистер үйірмесіне де қатысады демек мы мен ны ның жеріне үш деп жазамыз және бір оқушы екі үйірмеге ғана қатысады демек ол математика және натуралистерге қатысуы мүмкін қосы бір деп жазсақ болады немесе спорттық және математикаға қатысуы мүмкін қосу бір деп жазсақ болады алтыға ол немесе спорттық және натуралистік үйірмеге қатысатын мұнда бір деп жазсақ болады енді бізге дәл айтпаған бір оқушы қандай екі үйірмеге қатысатын бірақ ол есептеуге бізге кедергі жасамайды оның кез келген бір жеріне жазайық қиылысқанның екі үйірменің с мен нның қиылысқан жеріне бір деп жазайын және бізде 6-3 бір сандары ехіреттен саналып кетіп тұр. Демек біз 27-ні қосамыз 14-ке, және қосамыз 11-ді осыдан азайтамыз 6-3 бір сандарын ехірет саналып кетіп тұр олар. Олар өткені әрі спорттыққа, әрі математика қатысат алтауы, шеуы математик және наториске қатысады екі рет саналып кетіп тұр және бір оқушы екі үйірмеге қатысады ол да екі рет саналып кетіп тұр демек азайтамыз бұдан алты қосу үш қосу бірді мұнда қоссақ 25, 14 он төртке он бірді жиырма жетіні қоссақ елу екі елу екіден азайтамыз алтыға үшті оған бірді қоссақ онды демек қырық оқушы болады демек осы біздің жауап болады жауабы демек 42 оқушы оқушы үйірмелерге қатсады. сонымен берілген есептерді шығардық тыңдағандарыңызға рахмет сау